Алматы қалалық клиникалық жұқпалы аурулар ауруханасының қызметкерлері президент бекіткен үстемақыны ала алмай жүрміз деп шағымданып отыр. Редакцияға хабарласып, журналистерді шақырған азаматтар, тілшілер тобы келді дегеннен күзетшілер бізді ғимараттан шығармай қойды дейді. Алайда шағымға қатысты жауап берген аурухана басшылығы бұның барлығы жалған ақпарат деп отыр. Алматы қаласындағы Изатима Жекенова атындағы қалалық клиникалық жұқпалы аурулар ауруханасының 150-ден астам қызметкері екі айдан бері өтемақы ала алмай жүрміз деп шағым айтуда. Тілшілер тобына толығырақ мәселенің мән-жайын баяндап бергісі келген оларды күзетшілер күштеп қайта аурухананың ішінен шығармай отыр екен. Сондықтан журналистерге тек телефон арқылы байланысқа шықты. Біз также работаем в ПЧК, принимаем коронавирусных больных. Но почему-то нам не выплачивают. Енді біз телевидение шақырып, соны анықтарына жетейік десек, бізді мне мынандай болып, бізді жібермей тұр. Шлагбаумнан өтемақысыз қалдық деген ақхалаттылар шығалмағанымен аурухананың бас дәрігерінің орынбасары Тамара Утаганова еркін шығып дүрлігетінде дәнеңе жоқ деп сұхбат берді. Медицина қызметкерлеріне қоқан-лоқы көрсетпедік, керісінше түсіндіруге тырысып бақтық дейді. Ал қыркүйек қазан айларында ауруханаға ковидпен ауырып түскен науқастардың саны небәрі 10 шақты болғандықтан дәрігерлерге деп берілген өтемақы да атқарған жұмыс сағатына сәйкес төленгендігін айтты. Қыркүйектің ортасында бізде коронавирус инфекциялар қалған жоқ ауруханамызда. Бірең-сараң коронавирус инфекциялар анықталды. Мысалға, қыркүйек айында 5 науқас анықталды. Қазан айында егер не болмасам 7 науқас анықталды. Қарагешке дейін аурухана аумағынан 1 минутқа да шыға алмаған медицина қызметкерлері дәл бүгінгі күні коронавируспен ауырып түскен науқастардың сынамасын тексеруден бастап, ем-домын жүргізуге дейін өзіміз араласамыз дейді. Айтуларынша, ақхалаттыларға өтемақы төлемес үшін пациенттерді модульді жұқпалы аурулар ауруханасында деп әлі тіркеп жатыр екен. Әйгерім Ердәулет, Геннадий Локин, Информбюро, Алматы.